Қызылордада бос жұмыс орындары жәрмеңкесі өтіп жатыр. Жастар саясатының 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасын іске асыру аясында ұйымдастырылған мүмкіндіктер алаңында 1000-нан астам жұмыс орны ұсынылды. Сонымен қатар жоспарлы әскерге шақыру және кәсіптік бағдар беруді көздейтін құқықтық ақпараттық кеңестер берілді. Қорқыт сауда үйінің алдындағы шарада тұрғындар Егов электронды қызмет көрсету борышын пайдаланып, дәрігерге кезексіз қаралуға мүмкіндік алды. Жұмысы жүргендер мен оқу бітіруші түлектер жұмыс беруші мекеме өкілдерімен тікелей тілдесті. Аймағымыздан 611 бос жұмыс орындары жәрмеңкесі және де мұнымен қоса барлық солтүстік Атырау облысынан басқа да өңірлерден 600-ден астам вакансия ұсынылып отыр. Яғни жұмыс іздеген жастарымызға, жаңа мүмкіндіктер іздеген жастарымызға тұлға болуға бұл үлкен мүмкіндік. Мүмкіндіктер керуені аясында жастар кәсіпкерлігін дамытуға баса мән беріліп отыр. Арнайы мамандар кәсіп бастау үшін төмен пайызды несие рәсімдеу және баспана алу жөнінде құқықтық кеңес берді. Бұл жәрмеңке бізге өте пайдалы болды, өйткені көптеген өзіміздің мамандығымызбен жұмыстарды қарастырдық. Тігіншілік бойынша жеке кәсіпкерлермен байланысты. Мүмкіндіктерге колледждерде тегін грант мамандықтары жаңа көрсетіледі екен. Және мына жерде соның мамандарына ұсынысын тастап кеттім. Мен сияқты мүмкіншілігі шектеулі адамдар железнодорожный билеттерге тапсырыс берген кезде қиыншылықтар туындайды. Қатынау мәселесі бойынша сондай бұрышты осы соның мекемелерінде ашылса екен. Шарада спорттық сайыстар да өтті. Жылжымалы жәрмеңке және консультация автобусы 30 маусымға дейін барлық ауданды аралайды. Қамбар Бекенов, Нұржан Мұзарапшин, Қызылорда, Хабар 24.